Облыста 258 мыңға жуық жастар бар. Олардың 160 мыңға жуығы еңбекке жарамды. Жастарды толғандыратын мәселелердің бірі жұмыссыздық. Екі қолға бір күрек таппай сенделіп жүрген жастардың проблемасын бүгінгі талқылау алаңында бүге шігесіне дейін түгендеді. Жұмысқа білек сыбана кірісетін жастар қатары неге азайып барады? Толығырақ алдағы сюжетте. Қозы маздаған қазақ еңбекті жоғары бағалайды. Айтсе де, бүгінгі күннің дертіне айналған жұмыссыздық жастар арасында қанатын кеңге жайып барады. Екі қолға бір күрек бүгінгінің мәтеліне айналып кетті. Осы орайда қоғамның проблемасына айналған жұмыссыздық тақырыбын Аманат партиясы облыстық филиалы жанындағы талқылау қоғамдық диалогы көтерді. Мен үшін бұл бас факторлардың бірі бұл зейнеткерлердің әлде мемлекеттік қызметке жабысып алып отыру себептері. Мынау ары кетпей, мынау Бақытжан Әбдірұлының туған ағасы Қыстаубай Әбдірұлы осы қаңтар оқиғасынан кейін ғана кетті. Жасы нешеге жетіп өзін бірінші басшылық қызметінен кетті? Жасы нешеде? 68 жасында кетті. 68. А бізде пенсияда 63 жастан шығады. Соны көріп отқан жас алаңға шықпағанда не істейді? Неге өйткені анау жабысып алған қызметін бермеу керек? Өйткені оның астында мыңдаған адам жұмыс істейді де айтады үйінде. Эй, менің бастығым пенсионер, оған кіре алмаймыз, оған сөйле алмаймыз. Мың жанияның үйінде әрқайсысынан орташа есеппен 4 адам десек, 4000 адамға былай айтқанда идеологиялық жұмыс жүріп тұр, өйткені пенсионерлерге жұмыс істеуге болады деген. Оған ешім болады, өйткені оған туған бауыры премьер-министр болған. Міне, ал референдум арқылы бұндай мәселелерге ең тоқтам болатын шығар және адамдар ойланатын шығар, өйткені басқа адамға кері әсерін тигізуі мүмкін деген мәселеге. Бұл қоғам белсендісінің пікірі. Зейнеткерлер жылы креслосынан кетпей, жастарға жұмыс орындары босамайтын алаңдаулы. Мемлекет тарапынан жастарға қолдау көрсетілмей жатқан да жоқ. Өкініштісі, оны тиімді пайдаланып жатқан жастарға арасы азайып барады. Төмен жалақыға жұмыс істеуге жастар құлқысыз. Алма піс, аузыма түс дегеннің көрінісі. Талқылауда қоғам белсенділері жастардың жұмысы жүруінің себептерін шемішкедей шағып тастады. Бүгінгі диалогтық алаңшаның тақырыбына жастар мәселесіне арналып отыр. Әрине, мәселе өте күрделі. Қазіргі уақытта жастарға керек жұмыс, баспана және тиімді уақытты пайдаланатын, уақыт өткізетін мекемелердің жұмысы. Әрине, тиісті біздің халық қалаулылары бар, депутаттарымыз бар, қоғам белсенділері бар, өте тұшымды ойлармен бөлісті. Әрі қарай біз тиісті ұсыныстарымызды іске асыру үшін органдарға жолдайтын боламыз. Жастардың барлықтары дерлік қазіргі таңда аудан орталықтары және Тараз қаласында көбірек шоғырланған. Ол жастардың, яғни бос уақытын пайдалану үшін біздің басқарма тарапынан жастарға тұрақты түрде, яғни мәдени көпшілік шаралар мен спорттық шаралар тұрақты түрде ұйымдастырылады. Ең басты нәрсе ол енді жастардың қоғамға бейімделуі, саяси өмірге белсенді қатысуы, жалпы жастардың сауатты болуы бағыттарында жұмыстар атқарылуда. Төмен жалақыдан қашқан жастар әупірімдеп күнелтуден басын ала қашады. Оған қалтаны қысқан қымбатшылық себеп. Ел экономикасы түзелмей, азық-түлік бағасы төмендемей, жастар жоғарғы жалақыға жүгіруді тоқтатпақ емес. Мемлекетке де алақан жайып отыра беруге болмайды. Ізсіздік жоқшылықтың бастауы. Масылдыққа апаратын жол. Қол қусырып қарап отыру ең ұнамсыз әдет екен. Жастар түсінсе, еліміз дамып, болашағымыз жарқын болмақ. Айгүл Пралиева, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.